Қайырлы күн, қыздар! Қалдарыңыз қалай, жағдайларыңыз жақсы ма? Бүгін мен прямой эфирға кірем деп айтқан едім сіздерге. Өте қуаныштымын барлықтарыңызды көргеніме. YouTube каналымдағы қыздар, барлықтарыңызға қайырлы күн! Инста парақшамдағы қыздар, WhatsAppтағы қыздар, барлықтарыңыз қош келіпсіздер! Яғни жаңа жылға, 2022 жылға небәрі 3 күн ғана уақыт қалды. Енді мен сіздерге өзімнің арықтау марафоным жайлы айтқым келіп отыр. 2022 жылы бізде жаңа курс болады. Яғни 2022 жылы сіздер егер мақсат қойған болсаңыздар, менің арықтағым келеді, менің артық салмақтан арылғым келеді десеңіздер, қазір мен сіздерге бір керемет ұсыныс жасағым келіп отыр. Бізде барлық программа жаңарады. Ол енді жай ғана марафон емес, ол жерде курс түрінде өтеді, иә. Жаңағы видео сабақтар болады, міндетті түрде аудио сабақтар болады және де Word программасы арқылы жазбаша түрде де сіздерге мотивация берілетін болады. Оның барлығында информация өте көп. Сіздің арықтауыңызға күнделікті контроль болады, күнделікті жаңағы дұрыс тамақтану, иә, меню беріледі. Және де қазір мен сіздерге екі пакетті көрсеткім келіп отыр, ұсынғым келіп отыр. Сіздер мұқият тыңдап алсаңыздар, иә. Егер эфирдің соңына дейін қарайтын болсаңыздар, мен сіздерге бір керемет предложение жасайтын боламын. Ол ұсыныстан сіздер бас тарта алмайсыздар. Шынымен де өте керемет ұсыныс болайын деп жатыр. Қараңыздар, мен комментарийді өшіріп қояйын. Мінекей, бізде екі пакет бар деп айттым: біреуі про, біреуі VIP пакет. Яғни ішінде не бар, не жоқ, мен сіздерге қысқаша айтып өтейін, иә. Бізде про пакетте видео сабақтар, яғни прода да, випта да видео сабақтар дайын. Яғни бауырды қалай тазалаймыз, бүйректі қалай тазалаймыз, тастан қалай құтыламыз, денсаулығымызды қалай жақсартамыз, запордан қалай құтыламыз, бет күтімі, шаш күтімі, дене күтімі, әжім қалай пайда болмау керек та, енді соның барлығына профилактика түрінде барлығы, бүкіл лимфодренаж, бүкіл информацияның барлығы сіздерге мен өзім көрсететін боламын видео сабақ арқылы. Түсінікті, иә? Ол өте керемет мүмкіндік, өйткені көптеген жаңағы көреміз, иә, марафон жүргізетін қыздарды дайын видеоны бере салуы мүмкін, бірақ бұл жерде барлығын мен өзім осылай эфирда отырып түсіндірген болатынмын. Соның барлығын сіздерге тегін беретін боламын. Осы про пакетте де бар, VIP пакетте де бар. Екіншісі — 30 күндік меню. Яғни сіз егер проға қатысатын болсаңыз, ол жерде группа ашылады, группада 30 күндік меню беріледі. Ал випқа қатысатын болсаңыз, випта, қыздар, жеке сіздің денсаулығыңызға байланысты меню құралынады. Яғни сіздің бойыңыз, жасыңыз, денсаулығыңыз, барлығы толықтай қамтамасыз етіледі, қыздар. Үшіншісі — ПП рецепттер. Яғни ПП рецепт болғанда, жай ғана жазбаша мен сіздерге бере салмаймын, қыздар. Оны қалай дайындау керек, қандай техникамен, қалай қуыру қажет, қалай парға пісіру қажет, қалай духовкаға пісіру қажет, иә, соның барлығын түгелдей, пайдалы майлар, пайдалы тағамдар, барлығы түгелдей сіздерге берілетін болады. Қыздар, ондай мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар, өйткені оның барлығын мен бір жерден алған жоқпын, барлығын өзім жасап, сіздерге көрсететін боламын, қыздар. Келесісі — мотивация. Мотивация екі прода да, випта да болады ол жерде. Яғни мотивация жазбаша түрінде, аудио түрінде және де видео түрінде де сіздерге күнделікті беріліп отыратын болады. Ол мотивацияларды сіздер күннен күнге әрі қарай жаңағы срыв жасап қоймас үшін, марафонда тастап кетпес үшін, иә, өздеріңізді дамыту үшін, шынымен де арықтауға көмектесетін мотивациялар болады міндетті түрде. Детокс меню. Яғни біз ағзамызды жылына екі рет тазалап тұруымыз қажет, иә, артық шлактан, токсиннан, артық тұздан, артық судан, барлығынан толықтай тазартуымыз қажет. Оған бізге міндетті түрде детокс қажет болады. Яғни детокс смузи арқылы біз салмақ тастайтын боламыз. 10 күндік меню беріледі, именно детокс меню. ПП менюдан бөлек смузидің рецептін қалай дайындау керек екенін видеомен мен сіздерге өзім көрсететін боламын. Дәл солай дайындайтын болсаңыздар, шынымен де сіздерге арықтау оңай болады, қыздар. Келесі — калория есептеу. Яғни группамен қатысатын болсаңыз, ол сіздерге мүлдем қажет емес, өйткені дайын сіздерге меню беріледі, иә. Ал егер випқа қатысатын болсаңыздар, ол жерде міндетті түрде сіздерге калория есептеуді үйрететін боламын. Яғни ақуыз, жаңағы көмірсу, майлар, пайдалы майлар, иә, қанша болу керек, қанша грамм, сіздің денсаулығыңызға байланысты қанша қолдануымыз қажет, соның барлығын түгелдей үйрететін боламын. Келесі бізде ортақ чат. Яғни прода ортақ чат болады, ал випта жеке мен. Келесі, қыздар, бізде вакуумды жаңағы үйренгісі келеді, дұрыс техникасын білгісі келеді. Жай ғана Ютубтан көре салып жасай салу ол дұрыс емес, қыздар. Өйткені ол сіздің денсаулығыңызға пайдалы болуы мүмкін немесе зиянды болуы мүмкін, иә. Қай кезде вакуум жасауға болады, қай кезде жасауға болмайды, барлығы айтылатын болады және де бүкіл техникалар сіздерге берілетін болады. Бүкіл техниканы мен өзім көрсетемін, қалай жасау керек екенін. Дәл солай сіз де видеомен жасайсыз, иә, маған отчет тапсырасыз, яғни мен оны тексеремін. Сіз дұрыс емес болса, дұрыс емес болса, жаңағы қатемен жұмыс жасаймыз, дұрыс болса, онда тіптен жақсы. Бір айдың ішінде сіздің ішіңіз 10 сантиметрға дейін кішірейетін болады, қыздар. Шынымен де сеніңіздер, бастысы мақсат қойыңыздар 2022-ге. 3 январь күні біз бастаймыз алғашқы курсымызды. Егер қатысам десеңіздер, бұл мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар, өйткені 2021-дегі соңғы курстың жаңағы ашылу күні, иә, бүгін. Егер қатысам десеңіздер, осы скидкаға үлгеріп қалсаңыздар болады, қыздар. Келесі лимфодренаж, яғни бетте ертең сіздер салмақ тастаған кезде беттеріңізде әжім пайда болмас үшін міндетті түрде сіздерге лимфодренаж жасау керек. Қалай массаж жасау керек бүкіл кожаға, қалай біз оны қалпына келтіруіміз қажет, қалай мына екінші складкадан біз жаңағы құтыла аламыз, иә. Өйткені жаман көрінеді ғой адамға, бүйтіп қарасаң, ана екінші складкасы мойнындағы бүйтіп тұрса, екінші подбородок дейді ма, вот сол адамға жағымсыз көрінеді. Соның барлығынан біз осы марафонда құтылатын боламыз. Тек қана арықтап қана қоймай, бүкіл әжімдеріміздің барлығын ретке келтіріп, иә, бетімізді әсемдеп, шашымызды әсемдеп, денемізді әсемдеп, сұп сұлу сымбатты келіншек, қыз келіншек боламыз, қыздар. Келесі жаттығу бағдарламасы. Қандай жаттығу жасау керек, қандай би билеу керек, қандай жаңағы қосымша тағы не істеу керек, иә, шаг жүру керек деп айтып жатамыз, иә. Оның барлығын қалай жасау керек, қай кезде жасау керек, судың ішіп болған соң ба, тамақ жеп болған соң ба, барлығын мен сіздерге дұрыс түсіндіретін боламын. Дәл солай жасайтын боласыздар. Шынымен де бір айда сіздерде эффект вот такой болады, қыздар. Түсінікті, иә? Енді жеке меню, жеке меню прода жеке меню болмайды. Группа болған соң ол жерде бір 30 шақты ғана қыз болады. Ол жерде бір меню беріледі барлығына. Випта, қыздар, ол жерде жеке сіздің денсаулығыңызға байланысты екеуміз ғана боламыз, басқа ешкім болмайды. Жеке сізге меню жасап беретін боламын. Келесі прода ешқандай сертификат берілмейді, бірақ випта міндетті түрде сіздерге сертификат берілетін болады. Яғни сіз әрі қарай жаңағы осы дұрыс тамақтануды өзге адамдарға үйрету арқылы да табыс таба аласыз, қыздар. Қандай күшті, иә, қандай керемет. Өйткені бүкіл информацияны мен сізге беремін, өзімнің білетін барлығын сізге айтамын. Сол арқылы да сіз әрі қарай басқа қыздардың, қыз келіншектердің арықтауына ықпал тигізе аласыз, қыздар. Түсінікті, иә? Осы екі пакет бар. Енді бізде айттым, қазір мен сіздерге 2 сағат уақыт беремін. 2 сағаттың ішінде төлем жасайтын болсаңыздар, сіздерге осындай мүмкіндік беріледі. Қазір қараңыздар. Сондай-ақ марафон соңына дейін, иә, 100% нәтижеге жетуге көмектесетін техникалар, чек-листтер міндетті түрде сіздерге берілетін болады, қыздар. Өте көп бұл жерде бонустар бар. Бірақ бұл жеңілдік тек қана бүгін ғана. Шынымен де қатысамын, арықтаймын десеңіздер, бұл мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Қараңыздар, қандай жеңілдік деп жатқан шығарсыздар, иә? Бізде тек 2 сағат қана, егер жаңа менің жекеме жазып, плюсик қойып кеткен қыздар, сіздерге керемет ұсынысым бар, иә, міндетті түрде ұсынысым бар деп айттым. Барлықтарыңызға жекеге жазып шықтым. Енді осы 2 сағаттың ішінде осы жерде отырған қыздар, сіздер де қатыса аласыздар бұл скидкамен. Төлем, яғни стандарт про пакетіне 3990 теңге. Бір айға 3990 теңге, ол тіптен арзан, қыздар. Өйткені менің марафоным 5000-нан жоғары. Бірақ қазір жаңа жыл болғандықтан мен сіздерге керемет ұсыныс жасап, жеңілдік жасап жатырмын. 3990 теңгеге сіздер қатыса аласыздар. Ал VIP-қа қатысам, маған сертификат керек, маған менюді жеке өзіме жасауым керек, денсаулығымды реттегім келеді дейтін болсаңыздар, VIP-қа 12990 теңгемен қатыса аласыздар. Яғни сіз бұл мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Өйткені VIP-қа маған тек қана 30000 теңгемен қатысады. Өйткені 30000 теңгемен мен жеке жұмыс жасаймын адамдармен. Ал дәл бүгін тек қана 10 ғана қызға мен мүмкіндік беріп жатырмын. 12990 теңгеге сіздер осындай жеңілдікті ала аласыздар, қыздар. Енді қайда төлем жасаймыз деп сұрап жатқан қыздар, иә, мінекей реквизит. Осы Каспиға төлем жасайсыздар. Менің жаңағы продюсерім, қыздар, төлем жасап чектарыңызды маған осы Инстаграм парақшасына жазсаңыздар болады. Иә, Гүлбала, нижний пробел, ПП. Соған жазып, маған личкаға жіберіңіздер міндетті түрде чекті. Мен сіздерді группаға қосатын боламын немесе жеке болса, сіздермен жеке бастап кетеміз. Түсінікті, иә? Тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Бұл жеңілдіктерді жіберіп алмаңыздар, өйткені бұл сіздің өміріңіздің жаңағы алғашқы қадамы десек те болады, 2022-де басталатын, иә. Өйткені бірінші адам сымбатты болса, денсаулығын жақсартса, өзіне қарайтын болса, әп әдемі болып, жас болып жүрсе, иә, ол өзін жаңағы самооценкасы өседі. Міндетті түрде бұл жерде самооценканы өсіретін психологический сіздерге лекциялар да берілетін болады. Сол арқылы да сіздер, адам бірінші мимен арықтау керек та, мимен өзін сендіру керек арықтауға. Вот сонда сіздерде нәтиже күшті болады. Қыздар, барлықтарыңызға үлкен рахмет тыңдағандарыңызға. Қатысамын деген қыздар төлем жасап, чектарыңызды жіберсеңіздер болады. Мен сіздерді жаңа топқа қосатын боламын. Сау саламатта болыңыздар.